Құлайын деп бара жатам, құлдырап, көңілім жүдеп, көзім алды бұлдырап. Сол кезде бір ән естимін жақыннан, аққан бұлақ секілденген сылдырап. Есім жиып, өз бойымды тік ұстап, тіршіліктің әуенімен тыныстап, сергимін де, сезім гүлін құлпыртам. Кел дегендей болады бір күміс бақ. Сөндім ау деп, өлдім ау деп ышқынып, қалған кезде бойымдағы күш бұғып, сөнбейсің деп дауыстайды анашым. Мен орнымнан жығыламын үш тұрып. Ойнап шығам содан кейін құраттай, жарқылдаймын жүрегімді жылатпай. Мүмкін, мүмкін ана махаббаты шығар бұл, мені сүйіп келе жатқан.